Түркістан облысына 300 миллион доллар инвестиция тартылып, 4000 жұмыс орны ашылады. Түркістан облысының әкімі қытайлық ірі компанияның бас директоры Джан Сихаймен кезекті кездесуінде инвестициялық жобаларды жүзеге асыру жөніндегі меморандумға қол қойылды. Сол мәселемен кездесіп отырғанға қуаныштымын. Бізге өте маңызды бұл жоба. Қаржы жағынан, заңдылық жағынан оны жіберсе, біз ол кісілермен бірге қарап, қандай компания осы жерде ашу керек, қалай болу керек деген сияқты солармен талқылап бір шешімге келеміз. Келісімге сәйкес қытайлық компания Түркістан облысында бірнеше жобаны жүзеге асырмақ. Нақтырақ айтқанда тамшылатып суару өндірісі, арнайы каналдарды қалпына келтіру және модернизациялау, мата тоқу өндірісі мен киім шығару фабрикасы жобаларын іске асыруды жоспарлап отыр. Әріптестікке жол ашқан облыс әкіміне алғыс білдіремін. Өңірде жоспарланған жобалардың сәтті жүзеге асырылуына сенімім мол. Біз Түркістан облысына бірнеше жоба жүзеге асыруға ниеттіміз. Айта кетек, бұл кездесуге дейін қытайлық компания өкілдерімен бірнеше кездесу болған. Облыс делегациясы инвесторлардың жұмысымен танысу мақсатында Тәжікстандағы мақта өндіретін өндіріс орындарына арнайы барып, қытайлық кәсіпкерлердің мақта өсірудегі технологиясымен танысқан еді. Нарықта 20 жылдық тәжірибесі бар компания тоқыма және тігін өнеркәсібі секторы бойынша Қытайдағы ірі кәсіпорын.